Сәлем, достар! Бүгін біз мынандай бір ойын ойнайтын. Міне, «Игра в кальмара». Қасымда ағам бар. Сәлем, достар. Не біледі осы? Қане, жұлдызша түсті. Сәлем, достар, менің атым Қуанышев Асылбек, өзімдікі Қуаныш Мейірбек. Ағам айта салды, әйтпесе өзім айта отырамын. Давай, давай, давай. Мен ініме қарап отырамын. Давай, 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 давай. Давай. Давай, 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 давай. Інім, давай. Ой. Бүйтші. Өлдім! Достар, мен ініме мен көмектесем. Бүйтші, неге бүйтпейсің? Мә, не істепсің? Жоқ қылып. Мен неге өйтіп істемейсің? Мә, інім өліп қалған. Мен басы точка точкада басып отырып, ағам сразу болатын шығарып. Мә. О, молодец. «Игра в кальмара» қатты көріп қалдым саған. 150 Өліп кеттім. 150 доллар ұтып алды. Арқанда. Өлген кезде онда шығады емес па? Мә, ұтып кетті. Бір секунд ұтып кетсең жақсы ма? 0 секунд болды, 2 секунд болды. Былай, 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 былай. Былай. Былай жүр, тіке. Былай. Ана жаққа. Мына. Ей, Тіке. мына, тіке. Тағы тіке. Достар, айтпақшы, інім деген көп ана бірінші красный цвет, зеленый цветте ойнамай қалды, қазір ойнайды. Болды. Ей, абайлака қарап қалады тез тез. Ай, өледі, өледі. Достар, опасный, жартысына қарап қалады, қорқынышты жаман. О, мына өледі, қасында өліп қалды. Тоқта. Не, достар, өлмей қалдым. Інім өлмей қалды. Ана өтіп кетті. Ана өліп қалды. Тоқта, тоқта. 13-ойын. О, достар, ұттым. Ну, мынандай білесіңдер ма? Өлген кезде ақшалардың бәрі түсе жөнелді ғой. Біз өліп қалған жоқпыз ғой. Давай. Зонтик. Ең қиыны. Мынандай ана жақты істеп тастайыншы сырттан. Ей, сындыра алмадым. Болды, қыр енді. Ей, сенде ұзақ беріпті, қара. Ұзақ уақыт берген әдейі. Ұзақ уақыт берсе, мен Ей, жақсы. сындыра аласың, абайла, абайла. Қорқынышты. Давай. Ой, жоқ, інім, мен ойнап жіберейінші. Осыдан не өзім ойнап көрейінші. Ұтқанша, до конца тырысып. Әйтеуір ондай пизден дұрыс ойнамын. О, мен сындырып алдым. Қиын да зонтик. Ә, басқа фигура түскенде бір жандайдан қыр. Бас. 1 минут өтті да зонтикке. Енді қиын болған үшін шығар. Осы алдында мен ағам осы ойынды ойнап еді. Сол кезде Фейсбуктың сөз деген әрі түсті ғой. Сары. Енді қазақша емес, ағылшынша. Ағылшынша. Мә, осы қиын. Осы өлеңді кім біледі? Болды, қиын. Ой. Тоқ. 150 теңге қайтадан. Сразу ұтып кете саласың. Тіке. Ей, ол жаққа емес. А, дұрыс. Інім өліп қалды. Ой, ой. Жасыл Былай, көрсетіп тұрған былай, жерге бару былай. керек. Тіке, алдыңа, тіке. Бұрыл, бұрыл. Болды. Ең соңында өзі секіріп береді екен. А, достар, Читерсіңдер, читерсің ғой. Аяғымда көрдің бе? Аяғымда қараңыз. Аяғым дым қозғалмайды. Ұшып жатыр. Бәрі қозғалып отыр. Тоқта. Ана өледі, ана жақта. Жоқ. Тоқта. Жүгір. Мен ана айналып тұрып өліп өле саламын. Ой, достар. Достар. Өлем. Секунд. 666 мың. Номерім 666. Қасында нешінші? 600 емес. 456 адам бар. Өтірік қой енді. О, мен өлем. Айттым. Достар, мен ойнап отырмын інімнің орнына. Қаттырақ. Достар! Қасында адам болып қалды мәселен. Именно сен үшін, именно сен қасында қалу керек. Бәрі өледі. Ту, інім сияқты алдында қалып қалдыңыздар. Осы жолы мен тырысамын. Ой! Достар, енді мен видеоны аяқтайтын боламын. Өйткені әйтпесе салынбай қалады. Өле саламын. Достар, інім видеоны аяқтайын деп жатыр. Сіздермен болған мен Қуанышов Асылбек және де Қуанышов Мейірбек. Достар, маған біз айскрим түсірейін жатқанбыз ғой, сол айскрим түсірілмей қалды, сол үшін 15 минуттан ба, 14 минуттан ба аяқтап қалды. Сол үшін мынаны 6 минутқа қалды. Ал жалғасын түсіріп болсаңыздар, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.